Облыс ортағында әлеуметтік маңызы бар азық-түлікке тексеріс жүргізілді. Мағжан Жұмабаев көшесінде орналасқан семейный сауда үйі. Сауда қызған, тұрғындар керектісін таңдап алып жүр. Көпшілік іздеген тауар арасында тұрақтандыру қорынан жеткізілген өнімдер де бар. Торговая сеть семейный с компанией «Супостык». Семейный сауда желісі солтүстік компаниясымен бірнеше жылдан бері әріптес. Дүкенімізде тұрақтандыру қорынан жеткізілген 15-тен астам өнім бар. Сапасы жоғары, бағасы да қол жетімді. Тауарларды қала тұрғындары жақсы алады. Әсіресе зейнеткерлер көп келеді. Сауда нүктелерінен тұрақтандыру қорының өнімдерін табу қиын емес. Мұндай тауарлардың бағасы сарғылт қағазға жазылған. Баға жағынан да өзге азық-түліктерден ерекшеленіп тұрады. Яғни арзан бағамен саудаланады. 4 раза в неделю проводим мониторинг цен. Аптасына 4 күн сауда желілеріне, дүкендерге мониторинг жүргіземіз. Қордан жеткізілетін барлық өнімдердің бағасын тексереміз. Бүгінге дейін бағаны көтеру жайттары тіркелген жоқ. Бұл дүкенді аралағаннан кейін қор мен әкімдік өкілдері айсберг сауда үйіне барды. Мониторинг барысында мамандар сатып алушылармен де тілдесті. Раз в неделю закупаюсь. Картошку, капусту, морковь, лук. Все устраивает. А цены как? И цены устраивают. Конечно, желательно бы еще пониже, но устраивает. По сравнению то, что в других магазинах, здесь, конечно, намного дешевле. Азық-түлік товарларын тұрақтандыру қорының өнімдері Қызылжар Ақбастау базарында да бар. Дүңгіршек маңында күнделікті аузын сонар кезек. Дені зейнет жастағы жандар. Қазіргі таңда сөрелер лық толы. Барлығы жеткілікті. Тұрғындар риза. Пияз да, картошка да 95-100 теңгеден. Күнара келіп тұрам, алып тұрам. Халқы жайлы. Басқа дүкендерден 50% арзан. Қор қоймалары азық-түлікке толы. Алаңдауға еш себеп жоқ. Кей өнімдер жаздың соңына дейін жетеді екен. Айта кетейік, мұндай тексеріс жұмыстары өңірді облыс әкімінің тапсырмасымен күнделікті жүргізіліп тұрады. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК.